Қазақстанда атом электр станциясын салу жөніндегі республикалық референдум өткізуге барлық дауыс беру учаскесі сақадай сай дайын. 30 шет мемлекет пен 4 халықаралық ұйым атынан 177 байқаушы қатысатын референдумда азаматтардың таңдау құқығы қатаң сақталуына мән берілмек. Осы ретте аурухана, түзету мекемесіндегілер мен вақталық әдіспен жұмыс істейтіндер де халықтық таңдаудан тыс қалмайды. Ал жолға шыққан немесе шетелге сапарлап кеткен отандастарымызға да дауыс беру мүмкіндігі ұйымдастырылған. Ірі энергетикалық қуат көзін салу мәселесі бойынша өткізілетін референдумға ел аумағындағы 10327 учаске соңғы дайындық жұмыстарын жүргізіп жатыр. Дауыс беруге құқылы 12 миллионнан астам азаматқа шақырту жіберілген. Оның ерекшелігі биылғы жылы біз әрбір азаматқа қолма-қол сол жаңағы шақыруларын беріп отырмыз. Бүгінгі күні осы жұмыстың 95% шешілді, беріліп, енді қалған осы бір-екі күннің ішінде жаңағы үйінде болмаған сондай азаматтарға жеткіземіз. Референдум учаскелерінде әсіресе мүмкіндік шектеулі азаматтарға қолайлы жағдай жасалған, арнайы Брайль қарпы бар кабина жасақталған, көз нашар көретін және құлағы ауыр еститін азаматтарға аудио бейне құрылғылар мен әріп үлкейткіштер қойылған. Сондай-ақ азаматтардың дауыс беру аймағын тез анықтау үшін республика бойынша уақытша шағын халыққа қызмет көрсету орталықтары ашылады. Сапарлап кеткен тұрғындардың жолшыбай таңдау жасауына да мүмкіндік қарастырылған. Референдум күні қатысу үшін қатысушыларға егер де өзінің қайда тіркелгенін білмесе, анықтауға болатын электронды сервис қызметі жұмыс жасайды. Референдумға келе алмайтын кісілерге үйге барып дауыс беруге мүмкіндік жасалынады. Сонымен қатар барлық мүмкіндік шектеулі кісілер болатын болса, оларға да барлық жағдай қарастырылған. Азамат, мен сол күні осы қалада болмайын, басқа жақта боламын дейтін болатын болса, оған сол куәлік беріледі. Өзінің жаңағы учаскелік комиссиясына барып, сол жерге өтініш беріп, жаңағы куәлікті алып, сол баратын жағындағы жақын учаскеге барып, сол жерде өзінің дауысын беруге мүмкіншілігі бар. Тағы да бір ерекшелігін айтып кетейін дегенім, жаңағы 5 ауданымызда 25 миницион ашылды. Ол миницион дегенімізде бүгінгі күні мынау жергілікті тұрақты жаңағы өзінің тұрақты жерінің адресі болмаған азаматтарды сол жаңағы сол жерде жаңағы уақытша прописка жаңағы несін тіркеуге алынып, сол өзінің құқығын орындауға болатындай жағдай жасадық. Ел аумағынан шығып шетел асып кеткен қазақстандықтар да халықтық таңдауға қатыса алады. Орталық референдум комиссиясы айтқандай, жаңағы 78 мемлекетте 4-теуінде бүгінгі күні мынау соғыс жағдайы болып жатқаннан кейін ол жерде біз ашыла алмаймыз. 74 мемлекетте біздің жаңағы референдум комиссиясы ашылып, толық заңға сай жұмыс жасайды. Енді бұл жерде айтып кететін, біздің осы Астана қаласының азаматтары шетелде болып, сондай со жақта дауыс беруіне де мүмкіншілік жасалған. Ол жаңағы біздің со жақтағы өкілдіктеріміз бар. Сол жаңағы посольстволарға барып, жаңағы өзінің жаңағы құжатымен сол жерде дауыс беруіне мүмкіндік бар. Оны заң түрінде барлығы белгіленген. Ел ертеңіне қатысты тағдырлы шешім қабылданатын референдумда заң талаптарының сақталуы аса маңызды фактор. Сол үшін арнайы тест арқылы іріктелген аумақтық және учаскелік референдум комиссияларының қызметкерлері біліктік арттыру курсынан өткізіліп жатыр. Бүкіл халықтық таңдауға қатысты мәліметтер электронды сайт, Telegram бот және iCommit порталында қолжетімді болады. Қамбар Бекенов, Диас Кавланбаев, 24 KZ.